15 жасар қазақстандық гольфші Дәулет Төлебаев Майамиде өткен Future College Jans World Tour турнирінің чемпионы атанды. 2 күндік жарысқа 7 мемлекеттен 40 спортшы қатысты. Жас отандасымыз үздік нәтижені плей-оффта көрсете білді. Сондай-ақ бір раундта 68 соққы жасап үздік көрсеткіші үшін сыйлықпен марапатталды. Қазіргі таңда Дәулет Төлебаев Қазақстан мен әлемдегі келешегі зор гольфшылардың бірі саналады. Мәскеулік «Локомотив» командасының шабуылшысы Дмитрий Сычев ресми түрде тегін жалға алу құқығымен Көкшетаулы Оқжетпес клубына ауысты. Оқжетпес басшылығы Сычевтің Көкшетаулық команданың сапына қабылдануын клубта үшінші білікті шабуылшының жетіспеушілігімен байланыстырды. Сондай олар ендігі кезекте Оқжетпеске жанкүйерлермен қатар бақ өкілдерінің тарапынан да қызығушылық арта түседі деп сенеді. Спортшы Оқжетпес құрамындағы алғашқы матчын Қазақстан премьер-лигасының 4-ші турында өткізеді. Формула-1 жаңа маусымының бірінші кезеңінен соң рет бұл қожайыны Дитрих Матечис корольдік автожарысқа қызығушылығын жоғалтуда деп хабарлады команда кеңесшісі. Сөз австриялық команданың аса көңіл көншітерлік емес нәтижесі турасында болып отыр. Ұжым басшысының айтуынша халықаралық автокөлік федерациясы барлық болидтердің техникалық көрсеткіштерін теңестіруге мүмкіндік беретін шаралар жайын қарастыру керек. Аталған мәлімдеменің жасалуы Формула 1-де Мерседес командасының басымдылық танытуымен байланысты болып отыр. Red Bull қорытынды шешімді жазда қабылдайтын болады. Ұлттық хоккей лигасында шығыстың қос үздіктері арасында кездесу өтті. Tampa Bay Lightning өз алаңында Montreal Canadiens-ті қабылдады. Алғашқы шайбаны бірінші кезеңнің орта тұсына айдын иелерінің ойыншысы Валтери Филипполо жүзеге асырды. Тағы бір голды Виктор Хедман орындаса, Стивен Стемкос дубль жасады. Жергілікті хоккейшілердің адуында шабуылдарына канадалықтар 2 шайбамен ғана жауап қайтара алды. Нәтижесінде матч 4-2 есебімен Лайтниктің пайдасына шешілді. Бұл кездесуден кейін Монреал артық бір ойынмен шығыста 2-ші сатыға табан тіреді. Кеше Далласта жергілікті Мавериксс командасы Оклахома Сити Тандерді қабылдады. Алғашқы 2.90-да Оклахома басымдылық танытқанмен ойынның екінші бөлігінде ширақ қимылға көшкен алаң иелері жеңісті қарсыластарының уысынан суырып алды. Қорытынды есеп 119-115. Далластың құрамында Чендлер Парсонс 31 ұпай жинап әсіресе көзге түсті. 24 ұпайды еншілеген Монте Элис пен 22 голдың авторы Дирк Новицкий өте нәтижелі ойын көрсетті. Қазіргі таңда Рик Карлайлдың ойыншылары батыста 5-ші орында еленіп отырса, Тандер 8-ші сатыға орналасқан.